Рахмет, әріптестер, армысыздар, таңмен таласа оянған таңшолпанның көрермендері. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, бағдарламамызды Алматы студиясына жалғастырамыз. Бүгінгі қонағымыз Кардиф университетінің PhD докторанты, Қазақстан медицина жастары ассоциациясының негізін қалаушы, дәрігер Мұхит Құлмағанбетов. Қош келдіңіз. Рахмет. Таң жарық болсын. Қайырлы таң сіздерге. Қайырлы таң, өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді Мұхит, жуырда ғана сіз Англиядан елге оралдыңыз. Ең бірінші сұрақ бізде туындап отырғаны, осындай қазақтың азаматы, қазақтың жас жігіті Англияға қалайша оқуға жол тартты. Жалпы PhD докторанты болып оқып жатырсыз ғой. Алдағы уақытта енді қорғайсыз ғылыми жобаңызды. Өзіңіздің осы білім жолындағы жүріп өткен жолыңыз жайында айтып берсеңіз бізге, әңгімемізді достан бастасақ. Рахмет көп сұраққа. Енді бұл айта берсе ұзақ әңгіме, енді қысқаша айтып өтейін. Жалпы енді өзім осы жерде Қазақстанда Алматы қаласында Қазақ ұлттық медицина университетінде бакалавр, интернатура және резидентура оқыдым. Ары қарай жалпы өзімнің жоспарымда, жалпы өзім ойымда сыртта оқып, жаңағы ғылыми жобалар жасау болды. Осы 2016 жылы осы Қазақстанға Ұлыбританияның профессорларын шақырып конференция өткіздік. Енді көптеген жерлерде сіздер байқайсыздар, мысалы барлық университеттерде көбінесе ғылыми конференция болып жатса, шетелден қонақтар келіп жатса, көбінесе шетелден келген қонақтар, олар тек қана конференцияға келмейді, сол жердегі жастарға да көздерін салып, арасында шақыру бастайды. Сол себептен 2016 жылғы профессорлар 3-4 ай өткеннен кейін имейлға жазып, қайта-қайта шақырып, бізге келіңіз, қонақ болып кетіңіз, конференцияға шақырамыз, жолын басқасын төлейміз дегендей сондай ұсыныстар тастады. Сол барғаннан кейін өздерінің лабораторияларын, жұмыс орнын, ауруханаларын көрсетіп, ары қарай бізде осындай-осындай бағдарламалар бар. Егер түскіңіз келсе, соған тапсырсаңыз болады деген сияқты. Оған дейін де өзімнің ынтамды білдіргенмін. Жалпы өзімнің жаңа зерттеуімді сол жерде сондай мүмкіншілігі бар жерде жасаған өзімнің сондай ойым болды жалпы. Осындай халықаралық аралық тәжірибелер елдегі және шетелдегі медицина саласының дамуын, білім беру жүйесінің дамуын салыстыруға мүмкіндік береді. Салыстыра отырып, нені байқадыңыз? Әрине, бұл жерде салыстырмалы түрде өте көп заттар бар. Енді өзімнің салама келген кезде ең біріншісі ол қаржыландыру және мемлекеттің және халықтың және әлеуметтің тарапынан өте үлкен қолдау көрсетеді. Енді ең бастысы сол, өйткені ол жерге барған кезде сізге ешкім ешқандай жоқ деп айтпайды. Мысалы, мен айтамын, маған осындай томографқа, осындай лазерный установка керек деймін. Мысалы, ол шамамен мысалы бірнеше миллион фунт тұру мүмкін. Олар айтады, жарайды, сізге егер осы керек болса, сізге алып береміз дейді. Солай-солай көп жағдайды сізге жасап береді. Кейін бірақ нәтиже көрсетуге міндеттісіз. Әрине. Жалпы менің жасап жатқан жобам негізі сол Ұлыбритания мемлекетінің тарапынан келген ақша. Сондықтан қалай сізге жақсылап қазір береді, кейін солай-сол сізден жылатып барлық тиынына дейін сұрап алады. Сондықтан әр жасаған жұмысыңызға кейін өзіңіз есеп тапсырып, әрбір жұмсаған ақшаңызға есеп тапсырып, және сіз жасаған жоба ол жалпы әлемге, жалпы глобальды масштабта жаңалық алып келу керек. Сондықтан ол жерде сіз жай ғана барып білім алып қайтпайсыз, сіз ол жерге барып кішігірім болсын жаңалық ашу керек болады. Дәрігер офтальмологсыз, қандай тақырыпта өзіңіздің докторлық жұмысыңызды қорғайын деп жатырсыз? Жалпы бұл өте күрделі тақырып. Негізі ол жерге барған кезде докторантурада оқитын адамдар негізі мысалы өз саласында ғана емес, бірнеше салада жұмыс істеу керек. Мен мысалы өзімнің бұрыннан келе жатқан салам ол клиникалық офтальмология, немесе жаңағы адамдардың көзін емдеу және оған ота жасау болып саналады. Бірақ бұл жерде оған қосымша менде инженерия және жаңағы жасанды интеллект дейміз ғой қазір айтқанда, искусственный интеллект, сол тақырыптармен байланысқан. Сондықтан барған кезде ең бірінші менің мақсатым сол жердегі томографияны құрастыру болды. Ол көздің ішкі қабаттарын зерттейді және одан кейін барып программа жазу керек болды. То есть бір кезеңде сіз офтальмолог қана емессіз, оған қосымша сіз программист болуыңыз керек болады, сіз инженер де болуыңыз керек болады. Сол бір адамның ішінде үш жаңағы сондай сала жиналғаннан кейін сондай тақырып болды. Менің тақырыбым жасанды интеллектті пайдалана отырып глаукоманың, альцгеймер ауруының және макулярлы дегенерация ауруларының алдын алу болып саналады. Сіз жасап жатқан жаңалықтарыңыз әлемдік деңгейде глобалды түрде өз пайдасын тигізеді деп сенеміз.
Енді жалпы көз ауруларына да тоқталып өсе, қазір расымен де 21-ші ғасырдың қаншалықты дамыған болса да, қаншалықты пайдасы болып жатса да, өмірімізді жеңілдетіп жатса да, оның тағы да кері әсері бар. Өзіңіз айтып отырған гаджеттердің өзі көзге жалпы денсаулыққа кері әсерін беріп жатады. Әрине. Бір жағынан өзіңіз дұрыс айтасыз, барлық бізге келген жақсы жаңалықпен оның ар жағында әрбір тиынның екінші жағы болады. Сондықтан қазір енді әсіресе мына өсіп келеатқан жастар, жасөспірімдер, мектеп жасындағы балаларға өте жиі пайдаланатын гаджеттер, мысалы компьютерлер көп уақытта олар үй ішінде өткізеді. Мысалы үй ішінде өткізген бала ол алысқа қарамайды. Біз балалық шағымызды еске салсақ, біз үйге қайтпайтынбыз, әрдайым жақын емес алысқа қарайтынбыз. Біздің көзіміз әрдайым жақын және алыс объектілерге қарайтын. Ол біздің көзімізге өте маңызды, өйткені біздің көзіміздің ішіндегі жаңағы хрусталь дейміз, ішіндегі бұршақ ол әрдайым өзінің формасын ауыстырып отыру керек. Егер кішкентай бала немесе даже үлкен адам күнделікті өмірлен мысалы жақын жерге қарайтын болса, оның көз бұршағы үлкейіп және сол күйде қалып қалады. Сосын барып ары қарай миопия дейміз, немесе алыстан көрмеушілік синдром аурулар пайда болады. Сондықтан бұл өте қарқынды дамып келе жатқан ауру, және қазіргі заманда мысалы әрбір екі адамның біреуі ауырып жатса, болашақта әрбір үш адамның екеуі және солай барлық адамдар ауруға шалуға мүмкін деген жалпы сондай қауіп бар. Алдын алу үшін бүгіннен бастап адамдар қандай ережелерді өміріне енгізу керек? Жалпы алдын алу үшін енді жаңа айтқандағыдай сыртта көп өткізу керек, адамдар алыс объектілерге көп қарау керек, әсіресе кішкентай балдарды. Енді қалада өмір сүріп жаңағы көкжиекті көру қиын, бірақ енді ауылда өсіп жатқан көрермендерімізге оңай, есіктің алдына шықса көкжиекті көреді дегендей, сондай алыс объектілерге қарап жалпы сыртта көп өткізген дұрыс. Және жалпы сабақ оқыған кезде немесе үй процесінде жүрген кезде әрбір сағат сайын немесе жарты сағат сайын бір тоқтап көздің мысалы жаңағы өзінің бір жаттығуларын жасап солай көзді әрдайым жаңағы қалыпты ұстау керек. Бұл кеңестеріңіз көрерменнің кәдесіне жарасын дейміз. Енді өзіңіз Англиядан жуырда ғана елге оралғаннан кейін ол жақтағы ковидке қатысты жағдайды да сұрап білгіміз келіп отыр. Бүкіл әлемді әбігерге салған ковид туралы айтып берсеңіз, Англиядағы ахуал қалай болып жатыр? Және Ұлыбританиядағы ахуал өте күрделі болды ең басында, және осы жылдың аяғында, осы жылдың басында, өйткен өзіңіздеріңіз білетіндей Ұлыбританиялық штам осы желтоқсанда пайда болды. Сол себептен көптеген ауру адамдар жалпы ауырды. Енді 4 миллионнан астам адам ауырып шықты өкінішке орай, және соның ішінде 3 миллионнан астамы қайтыс болды. Бірақ дәл қазіргі күндегі жағдай жақсарып келе жатыр. Бірнеше күн бұрын Ұлыбританияда кішігірім бір өзінің бір тойын өткізді. Ол жерде бір адам болсын қайтыс болмаған сол күні. Қайтыс болу саны 0 болған. Және бұған алып келген жағдайлар, мен ойлаймын, жалпы дәрігер және ғылым қызметкері ретінде бұл ол елдің вакцина жасап жатқандағы қарқыны. Ол елде қазіргі таңда мысалы бірінші вакцинаны 30 миллион астам адам алған, екінші вакцинаны шамамен 3 миллион адам алған. Өте қарқынды келе жатқан, және пандемиядан ерте шығатын елдердің санына кіреді. Борис Джонсонның айтуы бойынша осы жылдың маусым шілдесінде жалпы қалыпты өмірге қайтып келетін шығармыз деген сондай болжамдары бар. Енді уақыт көрсетеді, көреміз. Иә, расымен де осы сиқырлы вакциналарды күтіп отырған адамдар өте көп. Бүкіл әлем күтіп отыр деп айтсақ болады. Бізде үйреншікті қалыпты өмірге алып келетін бір ғана жол осы, дейді дәрігер мамандар. Бірақ вакциналардың түрлері де көп бүгінгі таңда. Әлі жасалып жатқандар да бар. Осыған байланысты ма? Жоқ әлде жалпы осыған орай екінші жағынан ковидтің да мутацияланған түрі пайда болып жатыр. Иә. Жалпы ковидтің мутацияға ұшырауы ол ковидтің негізгі жаңағы қоздырушысына байланысты. Жалпы енді біз білеміз ғой, бұл вирус. Вирустар ол өте жаңағы қарапайым ағзалар. Олар тек қана жаңағы нәруыз бен РНК-дан ғана тұрады. Сондықтан олар жиірек мутацияға ұшырайды. Біз мысалы жылда, мысалы біз тұмаумен ауырған кезде, жаңағы сезонный грипп дейміз ғой, жаңағы әр тұмаумен ауырған кезде мысалы ол да әр жыл сайын мутацияға ұшырайды. Бірақ ол жайлы біз айта бермейміз ғой, ол жайлы жалпы даже біле бермейміз де. Сол сияқты коронавирустың ішінде мысалы оның жаңағы РНК-сында обратный
арнайы транскриптаза дейміз, сонда фермент бар, ол сол вирустың жалпы геномын өзгертіп отырады. Сондықтан бұл штамдың жаңа түрлері, жаңа мутациялары ол әлемнің бірнеше жерінде пайда болған, ол бірінші күннен бастап ол белгілі болған. Енді арасында кейбіреулер қауіпті, кейбіреулер қауіпсіз, кейбіреулер қалыпты. Соның арасында жаңа британиялық штам дейміз және оңтүстік африкалық штамдар, олар 70%-ға қауіптірек болып саналды, жиі таралатын болып саналды. Өзіңіз айтып өттіңіз, Англияда 30 миллионнан астам адам вакцина қабылдап үлгерді дедіңіз. Ал Қазақстанда қазір енді вакцинациялау жұмыстарына қатысты халық арасында әртүрлі пікірлер көп, көпшілік бас тартып жатыр, шыны керек, мойындау керек. Неге сенім аз вакцинаға бізде? Енді алдын ала айтып өтейін, бұл жерде ешқандай жаңағы спонсорство дейміз ғой, ешқандай қаражат жоқ. Мен бұл жерде дәрігермін, бұл жерде ғылым азаматымын және бұл жерде мен де потенциалды пациентпін және қоғамның мүшесімін. Енді жалпы егер мен жеке білім жаңағы ойымды сұрасаңыздар, бұл жерде енді мен ойлаймын, ешкімді бұл жерде сынаудың қажеті жоқ, өйткені жалпы вакцинаға деген көзқарас адамзатта бұрыннан екіге бөлінетін болған. Енді адамдардың қорқынышын да түсінуге болады. Мысалы, вирустың пайда болғанына бір жылдан енді ғана асып отыр, а вакцинаның пайда болғанына бірнеше ай ғана болды. Енді әрине, егер әрқайсымызда кішігірім өзіндік қорқыныш болады. Білмегеннен қорқамыз, түсінбегеннен қорқамыз. Сондықтан ол қорқыныш, оның үстіне жаңағы айтып отырып, инфодемия дейміз, көптеген жанама ақпаратпен одан сайын үлкейтіп, асыратып отырады. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы халықтың қорқынышы ол түсінікті жағдай, бірақ және солмен біз қазір жұмыс жасауымыз керек. Халыққа дұрыс ақпарат беріп үлгеруіміз керек, дұрыс жаңағы жолдармен түсіндіруіміз керек, өйткені халық бізден ақпаратты күтеді және біз сол халыққа қол жетімді қылып жасауымыз керек. Сондықтан осы инфодемияны жеңетін осы жаңағы жастар және өздеріңіздер осы эфир арқылы, жалпы мен айтарым, енді дәрігер және ғалым ретінде вакцинаны алған дұрыс деп ойлаймын, өйткені қаншама мысалдар көрініп жатыр, қаншама ел ағалары, басқа елдердің басшылары сол вакциналарды алып көрсетіп жатыр. Әрине, бұл жерде екінші сұрақ, қай вакцинаны алу. Енді бұл сұрақты оны әрбір адам өзі шешу керек, ешкімге бұл ешқандай қысым көрсетілмейді, сондықтан әр адам өзі шешу керек. Мен вакцина алғым келе ме, алғым келмей ме, және екінші сұрақ, қандай вакцинаны алу. Екінші сұраққа көбінесе әркімнің өзінің жаға емдеуші, әркімнің жеке дәрігері көмектеседі. Сондықтан жалпы әрине өзіме және өзім жақындарыма және халыққа айтарым, вакцинаны не үшін алу керек, өйткені сіз қарап отырсаңыздар, жалпы біз әлеміміз үлкен болғанмен бір адамның өзі бүкіл әлемді өзгертуі мүмкін. Мысалы, коронавирус пайда болған кезде бір теория бар ғой, Қытайда бір кісі жаңағы жарғанаттың етін жеп қойып, мысалы бір адамның өзі қаншама 7 миллиард 8 миллиардтық әлемді өзгертіп отыр. Енді сондықтан қазір сіз ойлану керек, бұл вакцинаны сіз өзіңіз үшін ғана емес, өзіңіздің қасыңыздағы жақындарыңызға, отбасыңызға және халыққа және әлемдегі жағдайға әсер ететін. Кешеде мысалы Эммануэль Макрон мен Ангела Меркельдің кездесуінде айтып отыр, вакцинаны барлық елде жеңбей, еш жерде жеңбейміз деген сияқты. Сондықтан барлығымыз атсалысып қана, күресіп қана бұны жеңе аламыз. Сондықтан жақсы ақпарат болу керек, жақсы сондай осындай әлеуметтік жауапкершілікте жоғары болу керек. Жақсы, Мұхит мырза, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін көп-көп рахмет.